Жылың құтты болсын. Сонау Семей, ой, Сібірден саған келіп тұрмын арнайы, бір пакет сыйлығым бар. Аязда, келдіңіз ба? Бала кездегі арманым енді орындалды. Міне, білдім мен сіздің келетініңізді ше, точно білдім ше. 12 ай болды ғой менің армандап жүргенімде. Құдайдан күнде бүйтіп тілеймін ғой мен, әйтеуір себеп шығып, сізді жіберіп тұр ғой. Білемін мен қандай сыйлық берейін деп тұрғаныңызды. Алтын, точно, иә, алтын, алтын, дұрыс па? Жоқ, жоқ. Алтын емес. Менің саған мынандай тәттілерім бар. Ой, Аязда, тәтті пәтті не қыламын мен? Бар, бар, есік, мына жерден тойып тұрмын. Алтын ғой, алтын, біліп тұрмын мен. Комплект армандадым ғой, комплект. Соны беріңізші, берейін деп тұрсыз ғой, иә? Ой, дым түсінбеген тупой қатын, алтын емес, алтын емес. Не енді, алтын болмағанда енді не енді? Енді хотя бы вариант бар шығар енді, алтынға апаратын бір жолы бар шығар, соны айтыңызшы онда хотя бы. Ой, Зүлпан, варианттары да дофига ғой. Махаббат Голдқа барасың дағыны, рассрочкаға 24 айға тегін алғандай барып ала бересің. Тем более ояқтың алтындары мынандай вибр деген былай. Онда бүйтейікші, Аязда, рассрочкаға сіздің атыңызға алайықшы, мен өзім төлеп тұрамын, м? Ой, сорлы қатын, мен ғой Гүлжан, мен Гүлжан. Бір настроениесін көтере алсайшы жаңа жылға дейін. Алтын, алтын деп қақсап қоймаған несі? Махаббат Голдқа барасың ба? Бірақ выходы бар ғой. Топас, жүр бол, апарайын. Өткен айда алдым ғой, қаншауын алдым. Ай, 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 ай. Ерлер әкелсін бе, Аязда келіп тұр ғой сені. Қандай аясың? So glad you showed up to this party, 'cause I was about to leave for